Италияда жағалау күзеті келімсектердің тағы бір тобын құтқарды. Билік өкілдері ұсынған бейне таспада 53 кірме мінген резенке қайық Сицилия боғазында аударыла жаздаған. Олардың дені Сахараның шөлді аймағынан шыққан әйелдер. Оған қоса жерорта теңізінен ағаш кемемен кесіп өтпек болған 305 адамнан құралған тағы бір топ құтқарылды. Апат Ливия жағалауларынан 130 шақырым жерде болған. Айта кетейік, жалпы жаз кезінде мигранттар үнемі Еуропа елдеріне өтіп кетуге тырысады. Мұндай сапардың соң көбіне қайғылы жағдайға келеді. Біріккен ұлттар ұйымының ресми мәліметі бойынша соңғы жарты жылда жерорта теңізінде 500-ден астам босқын осылай қаза болған.